Биыл дзюдодан Қазақстан құрамасы 9 лицензиялық жарыстарға қатысады. Ермек Иманбековтің шәкірттері алғашқы сайысты Париж төрінде төселетін татамиден бастаса, мамыр айында Мексикада өтетін мастерс турнирмен аяқтайды. Ал мамырдың 13 мен 15 аралығында Алматыда гран-при бәсекесіне әлемнің мықты дзюдошылары бас қоспақ. Осы жыл олимпиада жылы болғандықтан ел құрамасының мақсаты барынша көп лицензия жеңіп алу. Өмір Ануарбек, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.